Эй, бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Досым Кезет. Бүгінгі видеода мен дейтін Айшуақтың скинін салатын боламын. Иә, Айшуақтың скині. Алдыңғы серияда мен дейтін Дейленнің скинін салған болатын. Бүгін енді Айшуақтың скинін саламын. Себебі өйткені подписчик үшін, активті көтеру үшін дәл қазір астыға түсіп, арнаға тіркеліп, лайк басып отырайық, достар. Енді бізге мына жақтан бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Тоғыз блокқа көтереміз. Дұрыс деп ойлаймын енді. Мына жер деген. Короче, достар, мен дейтін өлшеп алайын. Как күтіңдер. Иә, достар, короче, бұл дұрыс екен. Жаңа ғана тексеріп көрдім. Мен енді Айшуақтың скинін бірінші рет салып тұрмын, вообще салмағам, көрген де жоқпын видеосын. Әшейін скинін алып салып көрейін деп шештім. Енді, достар, қараңыздар, енді біз өстіп саламыз. Так, мына жақта тез, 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 тез. Айшуақтың скині оңай, иә, өйткені анандай сарысы, анандай цветтері жоқ, алтындары, сондайлары. Короче, оп оңай. Мына жасап отырмын, жасап отырмын, жасап отырмын. Арнаға тіркеліп, лайк басайық. Жаңағындай мені 350 подписчикке жеткізейік, сосын ары қарай кете берейік. 400, 450. Достар, менің видеом кішкене ғана активі көтеріліпті, бірақ баяғыдай болмапты. Достар, енді бізге осылайынан көтеру беру керек. Как күтіңдер. Достар, сіздерге сабақ оқыған ұнай ма, достар? Айтыңыздаршы. Маған 60% сабақ оқыған ұнайды, 40%-і ұнамайды. Өйткені анандай жаман баға алып қаласың көп, еще қыста тоңып мектепке барасың. Сол үшін 40% ұнамайды, ал 60% маған ұнайды. Мектеп деген жақсы емес па, достар? Мен кездесесің. Міне, аяғын салдым. Міне, достар, короче, мынаны мен 16 минутта салдым. Сосын оны тез істейтінге қойған болатынмын, өйткені бұның скині 16 минут болып кетті. Сол үшін 2 х-ке қойып, 8 минут қылып қойдым. Как күтіңіздер. Достар, короче, мен мынаны көрдім. Мынаны 12 блокқа көтереді екен, 12 блокқа. Иә, достар, жаңа ғана көрдім. Мына жақты не істейтінін білмеймін, артын өсіп қалдыра берейін. Иә, артын өсіп қалдыра берейін. Міне, бір 12 блокқа көтереміз. Екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз, 10, 11, 12. Достар, міне, 12 блокқа көтереміз. Сосын бізге өстіп жасай беру керек. И сосын мына жақтарды өстіп жасай береміз. Міне, Айшуақтың майкасын саламыз, сосын өстіп көтереміз 12 блокқа. Сосын мына жақтардан өстіп саламыз. Вот, Дейлинмен бірдей болыпты. Дейлинмен бірдей ғой, қарасаңыздар, денелісі. Ё-моё, маған енді анандай үлкейетін, анандай жейтін, анандай бір конфеттер болады ғой, үлкейетін, жейтін конфеттер. Сондай кәмпит модты жазып алу керек. Сосын дәу болып аласың да, сосын Дейлиннің скинін киіп аласың да, сөйтіп дәу болып кетесің. Достар, енді мен мына жақты оранжевыймен жасайды деп ойлаймын. Енді как күтіңдер, қарап келейін мына жақтан гардероб. Достар, короче, мен деген дұрыс айтыппын. Мынаның бәрін өстіп жауып тастаймыз. Енді 12 блок өсіп, өстіп жабамыз. Сосын мына жақты да өсіп жабамыз, достар. Так, өстіп, өстіп, өстіп. Короче, каналға тіркелеміз, лайк басамыз, комментарий жазамыз. Әркім бес-бес комментарийден жазып кетсін. Сол кезде кім бес-бес комментарийден жазып кетеді, соған пиар жасайтын боламын. А жоқ, кім 10 комментарий жазады осы видеоның астында, әркім 10-10 комментарийден жазып кетсін. Кім 10-10 комментарийден жазып кетеді, соған пиар. Иә. Екі-үш аккаунттан тіркелесіздер. И сосын сол екі-үш аккаунттан тіркелгеннен кейін комментарийға мен, мысалы, жаңағы сіз, мысалы, атыңыз Итачи болса, мен Итачиден келдім деп ата-анаңыздың телефонынан не істесеңіздер болады. Жоқ, достар, мынаның қолы сыймай қалады қазір. Как күтіңіздер. Достар, енді қайтадан мынаны анандай өшіріп қайтадан салдым, достар, енді. Бұның бәрі еңбек деп ойлаймын енді. Достар, мыналардың бәрін өшіріп қайтадан істеген болатын. Себебі жаңа мына екеуі қолы сыймай қалатындай болды. Сол үшін қайтадан істедім. Енді мына жаққа маған 4 блокқа созамыз. 1. Мына, достар, 1, 2, 3, 4. Мына айшуақтың іскенде шатасып қаласың, өйткені бәрі бір цвет, бүкілі бір цвет қой, ойлаңыздаршы, бүкілі бір цвет, шатасасың ғой. Достар, осы еңбекті бағалайық, достар. Сіздер үшін видео түсіремін, анау мынау деген сияқты, достар. Запись қосылды ма? Иә, қосылып тұр, достар. Записіміз жүріп тұр. Достар, өстіп істейміз енді. Мына жерге осылайынан істеймін, иә. Жоқ, керісінше, мына жерге өстіп істеймін. Ал мына жерге көппен істеймін. Айшуақтың іскенін қалай жасағанын білмеймін. Қалай жасады, керемет жасапты. Базар жоқ. Оп-оңай іскені. 1, 2, 3, 4. Тез, тез, тез деп жасап тастаймыз. Тез, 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 автомат сияқты. Тез, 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 тез. Өйткені бізде уақыт жоқ, сабақ, анау мынау. Мен үй жұмысын орындап тастадым. Енді түнгі сағат 10-дарда видео түсіремін. Қазір тез тез ұйықтап қалмасам, осы видеоны шығарып, сосын таңертең ерте тұрмасам, әйтпесе он, он бір, он екі, он бірде тұрып, мынадай алыс шығып кетті, достар. Соларда жетілерде тұрып, осы видеоны монтаж жасап жатпайын ба? Как күтіңдер, әйтпесе уақыт көп кетеді. Достар, бүкіл мүкпешерлердің актив түсіп кетті. Менікін көтеріп тастайық. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Все, достар, енді бұны екі блокқа алдыға шығарамыз. Достар, енді келесіде кімнің скинін саламын, комментарийға жазып кетіңіздер. Нұрлан Қаламның ба, солардың скин саламын. Қазір басын көріп алайын, мына жақтан қалай салады. Аха, екі блок. И көзі мынандай. И мына жақтан ақ жері көзінің. Мен бұрында салғам негізі. Айшуақты скин. Қайталап салып отырмын. Негізі мен басын ғана салғам ол кезде. Скинін салмаған. Бірінші рет Айшуақтың скинін салып тұрмын, достар. Ощущение күшті. Біреуін толған. Енді мына жақтардан Айшуақтың өстіп прическаларын істеймін. Мына екеуі осыны. Ей, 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 жоқ. Өртенбе. Ё-моё, достар, байқаусызда өртеп жіберіппін. Көзінің үстінде. Как күтіңдерші, мә, проблема ғой. А, достар, дұрыс, дұрыс, дұрыс жасаппын енді. Мынау әдемі болып көрініп тұрған жоқ. Сол үшін қазір прическасын жасаймын. Бір жерге қарап отырайыншы суретке, екінші телефоннан. Достар, мен, олардың суреттеріне қарамай өзімнің бетімше есімде қалғандарымен салып жатырмын, бірақ уж есімде де қалған жоқ бұлары. Так, осылайынан и былайынан. И сосын, осылай ма еді? Ё-моё, достар, ұмытып тұрмын. Кішкене былай шығар, может. Иә, достар, осылай ғой деймін примерно. А, иә, достар, осылай, походу. Осылай и осылай. Осылайынан, короче, өсіп жауып тастайын. Сосын көремін, достар, көремін не істейтінін. Достар, бүкіл мкпешерлердің актив түсіп кетті. Менікін көтеріп тастайықшы. Бүкілінің актив түсіп кеткен. Бүкілінің. Менің видеом рекомендацияға да шықпайды. В общем, ештеңеге де шықпайды ғой менің видеом, достар. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6, 7, 8. Міне 8 блокқа көтереміз. Как күтіңдер, прическасы қалай еді? Достар, мен, короче, салып бітейін деп отырмын. Бағанағының бәрін көрсетпедім, өйткені видео ұзақ болып ешкім көрмейді. Мен дейтін келесі бөлімде осы Айшуақ пен Дейлиннің үйлерінің ішіне мебель алып келетін болам. Иә, мебель кәдімгі өстіп бет. Достар, қалай еді мынау? Ей, достар, күтіңіздерші, бесақ мен. Короче, достар, деген мен деген Айшуақ Сейітқампар, Айшудың скинін салған болатынмын. Келесі видеода мен дейтін Дейл мен Айшуақтың үйлеріне мебель алып келетін боламын. Сосын солардың ішіне үй, аквариум, анау мынау салатын боламын. Сосын ана жақ ютубқа, сосын мына екеуінің бастарынан салған жерге үй, и мынаның үстіне ютуберге арналған ең мықты үй, мына кузнецаның қасына үй, бұл ауылдағы ең мықты үй. В общем, бүкіл үйін салатын боламын солардың. И сосын осы картаны шығаратын боламын. Сендермен болған мен, досың Кезет. Арнаға тіркеліп, лайк басыңыз. Сау саламатта кездесейік.